Сәлеметсіздер ме оқушылар? Математика 1-ші сынып 54-ші сабақ. Бүгінгі сабақтың тақырыбы бас қатырғыштар мен ребустар. Балалар сабақты бастамас бұрын міндетті түрде каналға тіркеліп кетуді ұмытпа. Олай болса, 1-ші тапсырма. Әр мысалдағы үлкен сан жасырылған затты ата дейді. Ең алдымен бұл сандардың орнына ойша сандар қойып көрейік. Мысалы, бірінші құлпынайдың орнына 4, келесі жидектің орнына 5 тең 9. Осы жерде, осы өрнек арқылы біз қай жидектің үлкен сан екенін анықтай аламыз. Яғни екі санды қосқан кезде міндетті түрде оның қосындының мәні үлкен болады. Бұл жерде соңғы құлпынай үлкен деген сөз. Келесі айырмаға байланысты осындай жемістерден берілген есеп берілген екен, ол жерге де біз өзіміз ойша сандарды қойып көреміз. Мысалы, үлкен саннан, яғни 9-дан біз 5 аламыз, алманы тең 4 болады. Яғни бұл жерде үлкен жасырылған сан 9 дегенді білдіреді. Екінші тапсырма, тиісті санды тауып сиқырлы мысалдарды есепте дейді. Суреттерге назар аударайық, бұл жерде саңырауқұлақтар берілген. Бір саңырауқұлаққа бірді қосқан кезде 4 болады дейді. Біз бұл белгісіз санды табу үшін 4-тен 1-ді азайтамыз, яғни бұл жерде 3 саны жасырылған. Яғни біз саңырауқұлақтың қанша екенін анықтап алдық, ол 3 дегенді білдіреді. Мына жерге де сол 2 бірдей санды қоямыз. 3 қосылған 3, әрине ол бізде 6-ға тең. Келесі саңырауқұлақтың түрін анықтайық, яғни бұл саңырауқұлаққа 5-ті қоссақ 9 болады деп тұр. Мына жерде белгісіз санды анықтау үшін 9-дан 5-ті азайтамыз. Ол әрине 4. Енді саңырауқұлақтың қанша санды білдіретінін біліп алдық, ол деген 4, 4-ке 4-ті қоссақ бізде 8-ге тең болады деген сөз. Екінші, соңғы жапырақ тапсырмасын орындайық. Жапырақтың қандай санға тең екенін табу үшін біз 8-ден 2-ні азайтамыз. Ол жерде бізде 6 болады, яғни жапырақ 6. Мына жерге 6-ны қоямыз, 6-ға 3-ті қосқан кезде 9 деген сөз. Осылай есептеу арқылы сиқырлы мысалдарды біз анықтадық. Үшінші тапсырма математикалық ребустар деп аталады. Қандай сандар жасырылған тап дейді. Яғни біз 3 бірдей алманы қосқан кезде тең 30 шығады дейді. Яғни 3 бірдей сан деген сөз. Ол бізде 10-ды береді. Мына жерде 10 саны жасырылған. Яғни алманың орнына 10 саны қойылу керек. Енді біз сол 10-ға алмұртты қосуымыз керек, сонда 30 шығады. Белгісіз алмұртты табу үшін біз 30-дан 10-ды азайтамыз, ол 20-ны білдіреді. Яғни біз алмұртты осы арқылы анықтап алдық, алмұрт 20-ға тең. Келесі алма бізде 3-ті беріп тұр дейді. Онда біз мына жерге 3-ті қоямыз. 3-ке 1-ді қосқанда 4 болады. Алмұрт қанша екенін табу үшін біз ең алдымен белгілісін жазып аламыз. Яғни мына жерде бізде алма белгілі, ол 3-ті білдіреді. Енді мынаны табу үшін біз 3-ке 1-ді қосатын болсақ, немесе азайтатын болсақ, бізде 2 деген сан шығады. Яғни алмұрт 2-ні білдіріп тұр. Енді осы сандарды орнына қояйық. Бізде алма 3-ті білдіреді, мына жерде жүзім 4-ті білдіреді, және алмұрт 2-ні білдіреді. Үшеуін қоссақ, бізде 9-ға тең деген сөз. Осы арқылы біз математикалық ребусты шештік. Төртінші тапсырма, бос орынға қандай фигуралар қойылуы тиіс дейді. Бірінші шаршыларға назар аударайық. Шаршының іштерінде бізде қызыл дөңгелек, жасыл үшбұрыш және төртбұрыш берілген. Яғни барлығы 3-3-тен орналасу керек. Бізде 3 түрлі белгісіз фигураның орны тұр екен. Ең алдымен дөңгелектерді қоймайтынымызды біліп алдық, себебі 3 дөңгелек бізде оған дейін дайын тұр. Енді бізге жасыл үшбұрышты және 2 шаршыны орналастыру керек. Ол үшін біз үшбұрыштан бастайық. Себебі бір ғана үшбұрыш мына жерде белгісіз болып тұр. Мына жерге қоямыз. Мына жаққа қоя алмаймыз, өйткені мынаның үстінде болып қалады. Мына жерге қоя алмаймыз, өйткені мынаның жанында болып қалады. Сонда мына жаққа қойғанымыз дұрыс. Соған сәйкес шаршыларды қойып шығамыз. Мына жерге бір шаршы, мына жерге бір шаршы. Сонда олардың орындары да әртүрлі, қойылуы тиіс жерлерінде тұрады. Дәл осылай келесі дөңгелектерді орындайық. Бізде көк дөңгелекте 3 бар, қызыл дөңгелекте 3 бар. Яғни бір жасыл дөңгелек қана белгісіз болып тұр. Ол мына жерде тұрады. Соңғы 5-ші тапсырма мысалдар тізбегін есепте дейді. Ең алдымен біз мына сызба арқылы, яғни стрелка арқылы кетеміз. 70-ке 20-ны қосамыз, 90 болады. 90-нан бір санды азайтқанда 70 деп тұр. Белгісіз 20-ға тең. Енді әрі қарай осы сызба арқылы былай қарай жүреміз. 90-нан 40-ты азайтамыз. Бізде 50-ге тең. 50-ге 30-ды қосамыз, 80-ге тең. 80-ге 20-ны қоссақ 100, 100-ден 70-ті азайтсақ 30-ға тең екен. Ал 30-ға 60-ты қоссақ
90. Сонда біздің бастапқы санымыз шықты. Бірінші А мысалдар тізбегін шығардық. Әсіне назар аударайық. Дәл солай сызба арқылы кетеміз. 100-ден 90-ды азайтамыз. 10 болады. 10-ға 50 бір санды қосқан кезде 50 шығады деп тұр. Яғни мына жерде бізде белгісіз санды табу үшін 50-ден 40-10-ды азайтамыз. 40 деген сөз, яғни жасырылған сан 40. Енді былай қарай кетеміз. 10-ға 30-ды қосамыз, бізде 40, 40-ға 50-ді қосамыз, 90, 90-ға 10-ді қоссақ 100, 100-ден 20-ны азайтсақ 80, 80-ден 70-ті азайтсақ бастапқы 10-ымыз шықты. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыз.